Ванга 20 ғасырдың ең әйгілі адамдарының бірі, ерекше қасиет иесі. Ванга Болгария елінің мақтанышы. Оның шын аты жөні Вангелия Куштерова. Ол 3 жасында анасыз жетім атанған. Әкесі Бірінші дүниежүзілік соғысқа қатысқан. Соғыстан оралғаннан соң әкесі басқа әйелмен отандасып, Ванга өгей анасының қолында тәрбиеленеді. Ол 12 жасында ауылына қайтып келе жатқанда қатты құйынға тап болып, көзіне шаң топырақ кіріп, құйын оны бірнеше метр жерге лақтырып тастаған. Содан бері ол соқыр болып қалды. Бастапқыда халық оған соқыр қыз деп мән бермейді. Бірақ Екінші дүниежүзілік соғыс кезінде өзі тұратын ауылдағы әйелдерге күйеулері соғыстан келе ме, келмей ме, бәрін айтып отырған. Және оның айтқандарының бәрі дәл шықты. Көріпкел Ванга мен Нострадамус 2025 жылға қорқынышты болжам жасаған. Бұл туралы британдық басылым жазды. Болгарлық көріпкел Ванга мен француз астрологы екі заманда өмір сүрсе де, олар 2025 жылы Еуропада қатыгез соғыс болады, тіпті континент тұрғындарын қиратады деп мәлімдеген. Ал сіз көріпкелдерге сенесіз бе?